Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде сұхбат кезет бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Бахтияр Хамид. Хабарымыздың бүгінгі санында Қазақтың тарихы төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонағы Мемлекеттік тарих институтының директоры және ұлттық тарихты реформалаудың республикалық ведомствоаралық комиссиясының хатшысы Бүркіт Аяған мырза. Бүркіт аға, қош келдіңіз. Енді Бүркіт аға, жуырда ғана ұлттық тарихты жаңаша зерделеу мәселесін қолға алғанымыз бар. Бұл уақытта енді қандай істер атқарылып жатыр? Екі айдай уақыт өтті ғой, сол уақыт аралығында нендей істі тындырып үлгердіңіздер? Екі айда былай қарасаң, біраз жұмыс атқарылған сияқты. Екінші жағынан ойлайсың, біраз әлі біраз үлгере алмай қалдық деген көп дейсіз ғой әлі. Иә, жұмыс өте көп болып тұр қазір. Ал осы реформаны айтқан кезде, Бақтияр, кейбір адамдар менің ойымша мына ұлттық тарихты реформалау дейміз ғой, яғни зерделеу, жаңарту, соны бір тым үстірт түсіне ме деп ойлаймын. Біраз адам түсінігі бойынша ол бұларда тек қана жаңаша бір екі кітап жазу, сол ұбытыны дұрыстау, не мысалы сол тек қана тарихтың ішкі мәселесіне тоқталғысы келеді. Шын мәнінде бұл реформа дегеніміз, ол оның негізгі мақсаты мынау қазақстандықтарды бұрынғы кеңес идеологияларының санасын арылту, мемлекет құрастырушы ұлт ретінде әрі біздің бай тарихымызды, жаңағы тарихи көкжиек дейді ғой, соны кеңейту арқылы біздің көне тарихымызды айту мен түсіндіру. Екіншіден анау баяғы біздің халқымыздың санасын жаңағы өз орнына келтіру. Біз жабайы бір көшіп бір жерден қонып көшіп жүрген ел емес, біз кезінде ұлы мемлекеттерді құрған ұлттардың біріміз. Ұйымдастыру жағынан жаңағы өте бір маңызды мәселе, Бақтияр, ол тек қана тарихтың өзінде жатқан жоқ, ғылым ретінде. Бұл реформаның өте бір маңызды мәселелері тарихты зерттеуде басқа бір жаңашыл көзбен қарау, жаңаша методология, бірақ сонымен қоса айталық басқа ғылым мен ілімнің жетістерін пайдалану. Соның арасында жаңа генетика, біз айтып жүрген популяциялық, яғни халықтық генетика дейміз ғой, ол өте бір керемет қызықты бағыт. Үшінші өте маңызды бір мәселе сол елге жаңаша жазған кітаптар арқылы кино, деректі кино, кинолар арқылы жаңағы сериялар арқылы телеканалдар арқылы біздің осы мына тарихымызды жеткізу, соны насихаттау. Демек ұлттың болмысын жаңғырту мәселесін алдыға қойып отырсыздар ғой, иә? Иә. Ол түсінікті. Ғылыми тілде идентификация дейді. Қазақшаны сәйкестендіріп айтамыз ғой, аударамыз ғой. Ол мына ұлт пен мемлекеттің сәйкестігі болу керек жаңағы. Ең қиыны ұлт пен мемлекет бір-біріне сәйкес болмаса, онда елде ыдырау басталуы мүмкін. Ыдырау басталуы мүмкін. Тамаша Бүркіт аға, енді бір айта кетерлігі, бұрын болмаған оқиға, мына сіздер шетелге, әлем мемлекеттеріне бірнеше ғалым топтарын жібердіңіздер. Өзіңіз жаңа айтып өттіңіз, алды оралып жатыр. Енді сол кісілердің бір әкелген қызықты мәліметтері бар ма? Қандай мәліметтермен келіп отыр ол кісілер қазір? Мәліметтер мол болады. Шетелге кеткенде олар қыдыру үшін кеткен жоқ. Биыл арнайы 23 адам кетті. Бірақ осы жолы мына білім және ғылым министрлігі арқылы институттар сол ғалымдар кетерінің алдында шетелдік архивтер бар ғой, кітапханалар солармен кәдімгі келіссөз жүргізді. Сендер қандай файлдарың бар, қандай фондтарың бар, ол қай архивте жатыр, оны қайдан табуға болады? Яғни біздің ғалымдар барғанда жаңағы олар біліп барды, қай жерде не табуға, не іздеуге, не іздеп табуға оларын білді. Қазір сол кеткен 23 ғалымның 12-сі қайтып келді. Күзге дейін оны сараптайды. Сараптайтын арналық комиссия құрылды. Ол комиссияны Меруерт Әбусейітова деген шығыстанушы ғалым басқарады. Одан кейін бұл табылған құжаттарды олар арнайы архивтерге тапсырады. Күздігіні құдай қаласа сол жетістіктерді көрсетіп осы арнайы журналистер шақырылады оған. Ал одан кейін табылған нәрселер зерделегеннен кейін арнайы конференцияларда айтылады да, содан мынау әлеуметтік жүйе арқылы оқулықтар, кітаптар арқылы халыққа жетіп отырады. Ал енді сіздер жуырда айтып өттіңіздер, мына ұлттың тарихына қатысты жаңаша оқулық жазу ісін қолға алыпсыздар. Енді бұл оқулық барлығына ортақ бола ма, және бұрынғы бұған дейін жазылған оқулықтардан қандай өзгешелігі болады? Бақтияда бұл өте бір жақсы сұрақ. Мәселе оқулық дегенде өкінішке қарай осы күнге дейін Қазақстан тарихы бойынша
әрбір оқулық бойынша пікірталас көп болып кетті ғой. Сондықтан қазіргі бізге қойылып отырған тапсырма арнайы, ол негізгі оқулық дайындап беру. Және бұл негізгі оқулық 207-ден тұрады. Біреуі көне заманнан тәуелсіздікке дейін, екінші тәуелсіздік жылдары. Ол қазақша, орысша және ағылшын тілде жазылып жатыр. Дайындалып жатыр. Ол биыл шықпайды, ол келесі жылы шығады, Құдай қаласа. Биыл бір разработка деген сөз болады. Бұл кәдімгі концепциясы, табылған құжаттар тексеріле жазылады. Оның мақсаты жаңағы айтып кеткенде бір негізгі оқулық беріп, біз елді шатастырмауымыз керек. Одан басқа әлем тарихы деген оқулық болады, жазылады. Ортағасырлық тарих өте маңызды. Орта-азиялық мемлекеттер тарихы. Жалпы бұлар жаңа методологиялық негізде жазылуы тиіс, жаңа әдіспен. Қазір арнайы топтар құрылып жатыр. Жалпы Бүркітаға осы ұлт тарихын жаңаша зерделеу бастамасы қай уақытқа дейін созылады? Жаңа шетелге барды келді, оқулық шықты, солмен аяқталып қалмай ма? Ол шетелге барып келу деген барлық реформа тек қана бір көп болса бір 3% деп айта алады. Ал жалпы мынау ұлттық тарихты реформалар деген ол тек қана тарихшыларға емес, сонымен қоса жалпы Қазақстан интеллигенциясының түгел қатысу керек. Жазушылар одағы, суретшілер одағы, айталық жаңағы кім кино документ, деректі фильмдер шығару, біздің көне тарихымыз, қазіргі тарихымыз туралы веб-портал ашу, веб-сайттар ашу. Сосын өте бір маңызды мәселе, оны айтпай кетуге болмайды. Бұл соңғы жылдары бір әртүрлі желеумен Қазақстан тарих кафедралары жойылып кеткен. Қалай енді мемлекет бар, сол мемлекеттің тарихын зерттейтін кафедралар мүлдем кеміп кеткен. Қазір осы білім және ғылым министрлігінің тапсырмасы бойынша қазір 59 мемлекеттік университетте жеке институттарда жаңағы акционерлік институттар деген ондай да бар екен өзі. Солардың барлығында осы кафедралар қайтадан ашылып жатыр. Сосын әрине тараған мұғалімдер соны жұмыс істей бастайды. Сағаты көбейеді. Сосын магистратура мен докторантура орын көбейеді осы мамандықтар бойынша. Мысалы менің өзі біреу, мысалы менің сөзіме нанбас, күлуі мүмкін, бірақ менің түсінігім бойынша тарих деген бір керемет бір мамандық. Бұл адам деген өзі бір дәуірден дәуірге жаңағы көрмейтін, білмейтін жоқ қой, көп зерттейсің, көп отырасың, көп оқисың. Өте қызық ғылым ғой. Мен түсінемін, мысалы мұнайшы көп табатын шығар, айталық. Небір әлгі бизнес жүрген адам көп табар. Бірақ рухани ләззат алатын ең бір мықты ғалымдардың бірі тарих ол. Және ол нақ тарих. Және бір аңыз тарихтар емес та. Айтпақшы, осы арада өте бір маңызды мәселе ауызша қазақ тарихын ретке келтіру, аймақ тарихтарын зерттеу. Сосын аймақтағы біздің орталықтарға олар жандандыру, көмек беру. Біздің батыста, шығыста көптеген жақсы орталықтарымыз бар біздің. Ал Бүркітаға уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге алғыс айтамыз. Осымен құрметті телекөрермен қауым, хабарымыздың бүгінгі саны тамам. Келесі хабарда жүздескенше аман сау болыңыздар.